Ал Оралда 200-ден астам білім беру қызметкері жұмыстан қысқартылмақ. Дені мектеп есепшілері мен техникалық мамандар. Басты себеп келер жылдан бастап өңірде білім сервис мекемесі құрылады. Жұмыстан шығарылғандар сонда орналастырылмақ. Алайда бәрі емес, тек 60-ы ғана. Басқалары қайтпек, әріптесім Ардақ Мұратқызы мән-жайды білді. Ойда жоқта жұмыссыз қалған оралдықтар сергелденге түсті. Ұзын саны 226 қызметкерге жаңа жылдан бастап қысқартылатын туралы ескерту берілген. Бұл түзімде те есепшілер емес, экономист, сантехник, электрик, шаруашылық менгеруші секілді мамандар да бар. Бар ғап, білім сервис атты жаңа мекеме ашылуында. Бүкіл қызмет бір жерден басқарылмақ. Барлығымызды жұмыспен қамтамасыз етпейді. Анда 50 кісі алады деді штатқа бухгалтер. Мен мысалы өзім 20 жыл стажым бар. Осы мектепте істеп жатқаныма қазіргі көп апайлар сондай. Енді біз қайда барамыз қазір? Пенсияға бір 3-4 жыл қалғандары бар. Мен 35 жыл ұстазым бар. Мен қолымнан тек қана бухгалтерлігі есеп келеді. Түсіндіргенде қайда барасың? Переобучаем дейді. Менен қакой парикмахер шығар? Бірінің жасы зейнеткерлікке таяса, екіншісінің мойнында несиесі бар. Тағы бірі көп балалы. Құқығымызды қорғар деп тегіс кәсіподаққа жүгінді. Көз жастарына қарағанда енді бұл деген қиын жағдай енді. Орталық комитеттің төрағасына Айгүл Мақсатқызына да өзіміздің хатымызды жолдадық. Ол кісі деген облыс әкіміне, қала әкіміне де өздерінің ұсынысымен, біздің ұсыныстармен бірге біріктіріп хат жіберілді. Бұл деген енді қазіргі қиын жағдайда осы тоқтатылсын деген. Қаладағы 51 мектепте 140 есепші жұмыс істейді. Олардың 55-і білім сервис мекемесіне жұмысқа орналаспақ. Басқаларында далада қалдырмаймыз деп уәде беріп отыр әкімдік. Предпенсионерлерді бірінші кезекте жұмыспен қамтимыз. Заң аясында көрсетілген. Одан кейін біздер бағанағы көп балалы немесе басқа да мүгедек баласы бар болмаса басқа да әлеуметтік топтарға жататындарды жұмыспен қамтимыз. Қалғандармен бағана айтқандай жұмыс істейміз. Жаңа мекеме құрудағы мақсат – жемқорлықтың алдын алу, қаражат үнемдеу дейді жергілікті билік. Есеп және техникалық қызметті бір жерден басқарып, 180 миллион теңгені қазынада қалдыру. Келешекте барлық өңір осындай жүйеге көшеді деп жоспарланған. Алайда әлі шикі, түбегейлі құрып болмаған мекемені жалпақ жұртқа жариялап, елді дүрліктіру кімге керек болды? Әзірге мәселе шешім тапқан жоқ. Жауапты мамандар қаңтарда қайта бас қоспақ. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Оралдан.